Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Адақты қарағанды кәмпиттері қайтадан дүкен сөрелеріне шығарыла бастайды. Дағдарыс пен бәсекеге қабілетсіздіктің салдарынан жұмысы тоқтаған аталмыш фабрикаға Қазақстанның даму банкінен 82 миллион доллар инвестиция тартылып, өндіріс қайта жанданады. Қарағанды қаласында кәсіптік мамандықтарға дайындауға 900 адам қысқа курстарда қайта оқытылмақ. Оларға 16800 теңгенің айналасында шәкіртақы төленеді. Облысымызда жаз мезгілінің алғашқы күндерінен бастап 300-ге жуық өрт фактісі тіркелген. Өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда өртенген аймақтар саны 7-8 өскен. Атақты қарағанды кәмпиттері қайтадан дүкен сөрелеріне шығарыла бастайды. Дағдарыс пен бәсекеге қабілетсіздіктің салдарынан жұмысы тоқтаған аталмыш фабрика жаңғырту бағдарламасын жоспарына енгізілді. Ағымдағы жылы осы кәсіпорын үшін Қазақстанның даму банкінен 82 миллион доллар инвестиция тартылып, өндіріс қайта жанданады. Осы және өзге де өндіріске қатысты тың жаңалықтар кезекті өңірлік коммуникациялар қызметінде талқыланды. Бүгінде Қарағанды облысында 80 индустриалдық жоба іске асырылып, 6000-нан аса жұмыс орны ашылды. Ал ағымдағы жылы жалпы сомасы 90 миллиард теңгені құрайтын 9 жобаны іске қосып, 500 жаңа жұмыс орны ашу жоспарланған. Журналистер алдында есеп берген Қарағанды облысының өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы соңғы жылдардағы аймақтың даму қарқынында өсім бар екендігін айтады. На территории центрального Казахстана. Өздеріңіз білетіндей орталық Қазақстан аумағында пайдалы қазбалардың көп түрі өндіріледі. Оның ішінде көмір, металлургия, түсті металлургия өндірісі біздің аймақта жақсы дамыған. Әлемде жүріп жатқан дағдарысқа қарамастан соңғы 5 жылдағы Қарағанды облысының өндірістік саласы тек алға жылжып келе жатыр. Бір ғана мысал, соңғы 6 айдағы өндіріс көлемі жағынан біздің облыс республика бойынша 2-ші орынға шығып, құны 1 триллион 57 миллион теңге тұратын өнім шығарған. Сондай-ақ баспасөз мәслихаты барысында көптен бері облыс халқы мен журналистер толғандырып жүрген Қарағанды кәмпиттер акционерлік қоғамының жағдайы да сөз болды. Басқарма тарапы бір кездері облысымыздың брендін айналған фабриканы қайта жандандыру жұмыстарының жүріп жатқандығын жеткізді. Келесі жылдан бастап, биыл жылдығын соңына дейін қаржыландыру мәселесі шешіліп, келесі жылы қондырғыларды оборудованиені әкелу басталады. Қазіргі таңда фабриканың ішінде бүкіл жаңа оборудованиені әкелуге құрал жабдықтарды орнатуға орындардың бәрі дайындалып, тиісті жұмыстар атқарылған. Бұл фабрика модернизациядан өткеннен кейін 150-ге тарта өнім түрін шығарып, жаңғыртылған жаңа өнім түрлерін шығаратын үлкен өзіміздің брендіміз қайтадан қалпына келеді. Өндіріс саласындағы тағы бір тың жаңалықтардың бірі маусым айында ашылған отқа төзімді материалдарды шығаратын кәсіпорын іске қосылды. Сондай-ақ Қаражал қаласында ашылған барит рудасын шығаратын Қаражал Оперативтік өндіріс ошағы аймақтың индустриалдық инновациялық дамуына тың серпін берді. Ал ағымдағы жылы ашылу жоспарланған геохимиялық зертхана геологиялық инфрақұрылымды дамытуға айтарлықтай үлес қосады, дейді мамандар. Жаңа кешеннің құрылысы сәтті аяқталса, жерасты сулары мен пайдалы қазбаларға жоғарғы сапа негізінде зерттеулер жүргізілетін болады. Жанайдар Майкин, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласында кәсіптік мамандықтарға дайындауға 900 адам қысқа курстарға қайта оқытылмақ. Оларға 16800 теңгенің айналасында шәкіртақы да төленеді. Қарағандыда кәсіпорындар көп болғанымен техникалық мамандар жетіспейді. Сондай-ақ оқуға түсе алмаған жастар жұмыссыз бос жүреді. Бұл бағдарлама осы мәселелерді шешпек. Қарағанды қаласы әкімдігінің жұмыспен қамту орталығы халықты еңбекпен қамтамасыз ету және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында тұрғындарды қажетті кәсіптерге қайта даярлауда. Онда білім аламын деген жастар 2 айдан 4-5 айға дейін арнайы курстардан өтеді. Бүгінде 180 адам оқуын бастап кеткен. Қысқа мерзімді курстарда 40% теория, 60% тәжірибе түрінде оқытылады. Ол мамандықтардың ішінде дәнекерлеуші, есепші, шаштары сияқты 20 мамандық бар. Безработные граждане. Жұмыссыз әрбір адам еңбек етуге қабілетті болса, зейнет жасына дейінгі адамдардың бәрі де оқытылады. Тек білім алып жұмыс істеуге құлшынысы болса болды. Сондай-ақ қайта даярланған мамандарға кәсіпорындармен келісіп жұмыста тауып береміз.
Елімбаха Базарова 21 жаста, 2015 жылы колледж бітірген. Енді міне 2 жылдан бері жұмыс таппай бос жүр. Бойжеткен есепші экономист мамандығын өте жақсы бағамен алып шыққан. Әлеуметтік желіден жаңа бағдарламаны оқып, құжаттарын жұмыспен қамту орталығынан тапсыруға бекініпті. Жасөспірімнің айтуынша, ағылшын тілі курсын оқып шықса, оның болашағына үлкен септігін тигізбек. Думаю, что английский язык сейчас он очень. Құжаттарымды тапсырдым, енді жауабын күтемін. Қазақстанда ағылшын тілі өте қажет. Бұл мамандық болашақта қажет деп ойлаймын. Қысқа мерзімді курстан өтуге аса көп құжаттар керек жоқ. Онда жеке куәлік, еңбек кітапшасы, білімі бойынша 086 үлгісінде денсаулық жөнінде құжаттар керек. Бұл бағдарлама тек жұмыссыздарға арналған. Құжаттарды қабылдау мерзімі тамыз айына дейін жалғасады. На любой курс обучения, если он пойдет, вот, ежемесячная оплата, стипендия составляет 16 тысяч. Бүгінде жастардың көпшілігі ағылшын тілі курсына барғысы келеді екен. Кез келген кәсіп іздеген адамның жұмыспен қамту орталығына хабарласуына болады. Қайта даярлау курсын оқығандар өз саласы бойынша емтихан тапсырып, арнайы маман болғанын дәлелдейтін куәлік алып шығады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жаз мезгілінің алғашқы күндерінен бастап 300-ге жуық өрт фактісі тіркелген. Өткен жылғы көрсеткішімен салыстырғанда өртенген аймақтар саны 7 есе өскен. Бір өкініштісі қызыл жалынның 80%-ға жуығы қарапайым қауіпсіздік қағидаттарын сақтамаған азаматтардың салдарынан болып отыр. Төтенше жағдайлар департаментіне тіркелген 300-ге жуық өрт оқиғасының 6-ы орман, 19-ы дала, ал қалғаны ұсақ өрт оқиғалары. Атап айтар болсақ, ең ірі өртке оранған аймақтар Нұра ауданындағы Балтық көл ауылдық округі, Ұлытау ауданындағы Байқоңыр, Жанарқа ауданындағы Ынтымақ ауылы және Абай аудандары деп хабарлайды төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері. Қарағанды облысы аумағының негізгі бөлігі жазық далалы алқаптар болғандықтан ыстық ауа райының салдары жиі өртке алып келеді. Қазіргі уақытта Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті өрттің алдын алу шараларын жүргізуде. Енді қазіргі күнде бүкіліне әкімшілік қалықта өздері сонымен бізбен бәріміз бірге басқа қос субъекттермен бәріміз қосылып осы өрттердің бәрін сөндіріп отырмыз. Негізінде қазіргі күнде енді қиын жағдай болып тұр. Енді осы уақытта қауіпті болу керекті. Өртке қарсы шаралардың бәрін сақтау керек. Қарағандыда алғаш рет денсаулық орталығы ашылды. Нөмірі 4-ші қалалық емхана мен салауатты өмір салтын қалыптастыру GeoTrade жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірлесіп ұйымдастырған орталық көгілдір тоғанда 4 мекен жайында орналасқан. Аталмыш орталық денсаулық бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Ауырып емізгенше ауырмайтын жол ізде. Осы қанатты сөзді ұранға айналдырған номер 4-ші қалалық емхана мен салауатты өмір салтын қалыптастыру GeoTrade жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірлесіп денсаулық орталығын ашты. Ашылу салтанатына дәрігерлер мен жергілікті тұрғындар қатысты. Должен сказать, это впервые в республике. Бұл денсаулық бағдарламасы аясында алғаш рет қаламызда ұйымдастырылған денсаулық орталығы екенін айта кету керек. Мемлекет пен жекеменшік серіктестікті дамыту мақсатында 4-ші қалалық емхана мен GeoTrade жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірлесіп денсаулық орталығын ашып отыр. Мұнда мамандар тұрғындарға салауатты өмір салтын дұрыстану жөнінде кеңес береді. Мысалы, темекіге қарсы орталық темекіні тастағысы келетін адамдарға көмектесуді көздейді. Жастар орталығы жасөспірімдер мен жастардың денсаулығын бір қалыпта сақтау үшін қолайлы жағдайлармен қамтамасыз етуге көмектеседі. Ал денсаулық мектеп орталығы халықтың медициналық сауаттылығын арттыруға бағытталған. Денсаулық сақтау орталығының мақсаты салауатты өмір салтын қалыптастыруда тұрғындардың білімін арттыру, сондай-ақ жұқпалы аурулар факторын төмендетуге бағытталған. Денсаулық орталығының негізгі мақсаты халықтың денсаулығын жақсарту, салауатты өмір салтын насихаттау, жасөспірімдер, жастар арасында зиянды әдеттер, яғни темекі шегу, алкогольдік ішімдіктерді тұтыну, әртүрлі есірткілік заттарды, насвай деген сияқты зиянды заттарды тұтыну қазір көп артуда, осылардың санын азайту, жалпы салауатты өмір салтын насихаттап, аурулардың алдын алу. Денсаулық орталығы кәмелеттік жасқа толмағандар үшін тегін кеңес беретін атап өтті. Ал ересек тұрғындарға келетін болсақ, мекеме қызметкерлері бағаны көтермеге уәде берді. Алғашқы денсаулық орталығы аздық еткендігін айтқан GeoTrade компаниясы алдағы уақытта қаламасын басқа да аудандарында осындай орталықтарды ашуды жоспарлап отыр. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Медиация күніне орай Қазыбек би аудандық нөмірі 2-ші сотында ашық есік күні өтті. Онда медиацияға қызығушыларға кәсіби мамандар кеңес берді. Дөңгелек үстелге кәсіби және кәсіби емес медиаторлар қатысып, өңірімізде атқарылған істерді талқылады.
Қазыбек би аудандығы екінші сотында ашық есік күні өткізіліп тұрған бірінші рет емес. Дөңгелек үстелге сот медиаторлар, еңбек демалысындағы соттар және медиацияға қызығушылар қатысты. Елімізде медиация заңы 2011 жылы қабылданған. Жоғарғы сот пен ассамблея сотқа дейінгі және соттан тыс мәселелерді заң аясында бітімгершілікпен шешуге меморандумға да отырған. В рамках проводимого сегодняшнего дня. Ашық есік күні аясында өткен медиациялық шараға тұрғындар белсене атсалысты. Медиаторларға көбіне шағымданушылар мүлік бөлісу және басқа мәселелер бойынша да арызданады. Келген адамдар медиаторлардан өздерін толғандыратын мәселелерді сұрап, тиісті жауаптарын алды. Жиын барысында кеңес алғысы келетін жастар мен түрлі мәселелерін шеше алмай жүрген тұрғындар сала мамандарына сұрақ қойып, өзара пікір алмасты. Медиаторлар ауыр қылмыстардан басқаның бәрін медиация арқылы шешуге болатын және түйінді түйткілдердің тиімді жолдарын табу жобаларында түсіндіріп берді. 2010 года и это ИП ежемесячно нам выставляли квитанции, мы оплачивали и сами персонально они договор не заключили. Вот теперь получается такой вопрос, можем ли мы подать на них иск в суд о взыскании, получается, незадолженности будет. Возвраты денег. Да, возвраты денег. Сейчас конкретно сказать, кто из вас прав, кто виноват, мы не можем. Угу. Документы не видим, да? Вот. Ну, в любом случае, суд может подать. Да, у нас медиатор есть. Если вы не можете медиативным путем, партисипативным, это имеется в виду. Uh-huh. Это все мир, слово будем говорить мир, да? Uh-huh. Из мира не может разойтись. Конечно, тоже в судебном порядке мы разбираемся, определенное решение выносится. Медиаторлар дауласқан екі тарапты татуластырушы. Дамыған елдерде араздасқан азаматтар мәселелерін медиацияның көмегімен шешеді. Қазақстанда медиация заңы тамыздың 6-сында қабылданған. Осынау атаулы күн бүгінде медиаторлардың мерекесіне айналды. Жаңабек Наров, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазіргі таңда қарағандылықтар арасында омыртқа ауруларына шалдығу фактілері жиілеп кеткен, атап айтсақ гипертония, остеохондроз, артрит, инсульт және басын сырқырап ауырғаны барлығы бірінші мойын омыртқасының орнынан қозғалып кетуінен туындайтын көрінеді. Бұл омыртқаны медицина тілінде атлант деп атайды. Бірақ заманауи медицина бұл дертінде емін тапты. Қарағандыдағы атлант сау омыртқа орталығы ересектер мен балаларда кездесетін омыртқа сырқаттарын ешбір отасыз емдеуге мүмкіндік беріп отыр. Адамдардың 98%-ында бірінші мойын омыртқасының жылжып кетуіне желке сүйегінің тікелей әсері бар. Мұны 4 ғасыр бұрын еуропалық ғалымдар дәлелдеп берген көрінеді. Осының салдарынан тұрғындар жылдар бойы ауырсынулар мен жайсыздықты сезініп келеді. Кей кезде тіпті ішкі ағзалардың жұмысы бұзыла бастайды. Дерттің ең басты белгісі бастың қатты ауруы. Себебі мойын омыртқасы орнынан жылжып кеткенде сол жерде орналасқан қан тамырлары қысылып қалып, миға қан жүрмей қалады. Признаки смещения первошейного позвонка. Атлант сүйегінің жылжып кетуінің салдарынан бастың еш себепсіз ауруы, аяқ қолын ұйып қалуы немесе көру қабілетін ашарлап, қан қысымы бір көтеріліп бір түседі. Мұндай белгілері бар адамның бәрі біздің емханаға келуге болады. Біздің мамандар дереу тексеріс жүргізіп, ауру себебін анықтап, тиісті ем-дом бағдарламасын жасайды. Атлант омыртқа бағанасының жылжып кетуінің көп себептерінің бірі ол әйел адамның босану кезінде баланың алатын жарақат және кесір тілігі өте қатты әсер етеді. Бүгінде әрбір қарағандылық остеохондроз, көз жанарының нашарлауы, артрит, аяқтың ұйып қалуы, мигрень, протрузия және омыртқа жарығы, инсульт, гипертония сияқты аурулармен жиі ауырады. Причина гипертонии во время заболевания позвоночника может стать. Жүрек қан тамырлары аурулары, оның ішінде гипертония, көбіне осы омыртқа сүйегінің қисаюынан болып жатады. Жылжып кеткен омыртқа жанындағы қан тамырларды қысып, салдарынан бастағы қан айналым бұзылады. Сондай-ақ атлант сүйегінің қисаю салдары остеохондроз, протрузия сияқты ауруларға келіп соғады. Атлант сау омыртқа орталығында сырқаттарды қауіпсіз түрде емдеуге арнайы әдістемеде дайындалған. Мұнда ауру ошағы анықталғаннан кейін ешбір отасыз омыртқа сүйегі қалыпқа келтіріледі. Мамандар атлант сүйегінің ақауын түзетсе, онда адам денесі уақыт өте келе өзін өзі емдеп алады дейді. Если у вас есть нарушение осанки, головная боль. Егерде сіз омыртқаңызда қандай да бір өзгеріс барын анықтасаңыз, сонымен қатар басыңыз бен мойныңыз ауырып, мазаңызды қашырса, беліңіз ауырып, дене мүшелеріңіз ұйып, тартылып қалу сияқты неврологиялық ауру түрлерін байқасаңыз, онда бізге келіңіздер. Дертіңізге қарай әртүрлі диагностикалық тексерістер жүргізіп, бойыңыздағы дерттен құтылуға көмектесеміз. Науқас емдеу шаралары біткен соң міндетті түрде бір айдан кейін қайтадан тексерілуге келуі керек. Қайта тексерістен кейін көп емдеушілер анықталған дерттерінен біршама айығып, жақсы болып қалғандарын айтады. Осы орталықтың көмегіне жүгінем деушілер Ерубаева көшесі 58-ші үй 8-ші бөлмеге немесе 36-50-00 және 8-708-436-50-00 нөмірлеріне хабарласуларына болады.
Жанайдар Майкин, Андрей Тен, бірінші қарағанда телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаналықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаналықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өзіңізден қосып жатамын. Амандықты жүзгенше.